қадыр мен дәлеумет эфирде тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында. Студияда мен Ақмарал Ғаниқызы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтар легімен таныстырамын. Назарларыңыз бізде болсын. Жаңалықтарымызды бастаймыз. Құзырлы орган саналатын бас прокуратурада ауыс түйіс орын алды. Енді бас прокурор Артықбек Пашаев Түлкібас ауданында қызмет етсе, оның орынтағына Махат Зұлпықаров тағайындалды. Ауыс түйіс бүгін қала әкімдігінің мәжіліс залында өткізілді. Толығырақ келесі бейнесіктен көресіздер. Негізі прокурорлар 5 жылда жаңартылып отыруы тиіс. Осынша уақыт қызмет еткен Артықбек Ашығұлы енді Түлкібастың тізгінін ұстамақ. Ондағы түрлі қымқуыт тіршілікті қадағалап, бақылап отырады. Облыстың прокурорларының 2-ші сұраққа қалғаны болды. Бірақ олар үлуде біреу. Қаладан прокурорларды тойын. Пашаев Артықбектің осында прокурорлар қызмет атқарғанына міне жақында 5 жыл болады. Оны күнбе күн сонысын тоспай, мерзімі жақындағаннан кейін осы мәселені көтеріп, бас прокурор менің ұсынысыменен осындай бұйрығыма келді. Бұйрығын алып, арнайы сіздерді таныстырайын деп осында келіп отырмын. Менің берген ұсынысым бойынша бұл кісі осындағы Түркістан қаласының прокуроры қызметінен босатылып, Түлкібас ауданының прокуроры тағайындалды. Ал жаңадан тағайындалған Махат Зиятбекұлының бұл үшінші ауданы бұған дейін Кентау мен Түлкібаста қызмет еткен. Сот саласында да абыройлы еңбек етіпті. Демек, құқық қорғау саласының қыр-сырын білетін анық. Осындай сеніммен тағайындаған облыс прокуроры қос азаматқа сәттілік тіледі. Қазір, егер бұған дейін өздері қалып жатса, егер мектеп директоры өзі айтып жататын болса, бізге қоғамға келмейді. Қазақта ауырын жасырған бөлек деп айтады. Ал енді өзі балалардың ішінде кімді қандай жүрген айтпаса болатынын тәрбиесіне біз әсер ете алмасақ, қанша бала ертеңіне бетмендік. Сондықтан оны көрсететін болса, біз оны өшіріп аламыз. Ролды солай ма? Содан кейін өшіріп қалғаннан кейін біз оны жұмыс жасаймыз. Жаңағы мобильдік топтар құрдық. Мен келген кезде жалпы саны 20 болатын, оны 123-ке көбейттік. И жаңағы 12-ші жылғы 40%-ға көтерілген қылмысты 13-ші жылы мен қадырлық өзгеріс енгіздім, соны 13%-ға төмендетіп 13-ші жылы. Білесің, оңтүстік Қазақстан үшін 13% деген. Ал енді 14-ші жылы соны 36%-ға төмендетіп. 2 жылдың ішінде атқарылып отырған мәселе. Бұл жұмыс қазір жанданады. Бұл прокурорға алдына қойып отырған басым бағыттың бірі. Сондықтан қазақ референт айтып болатын не болатын болсаң, бесігін түзеледі. Осы бесікте бастайсыңдар жұмысты. И сосын бұл жерде аяушылық деп егер мектептің директорлары білесіз өзіңіз, біз кез келген мектептің директорын егер соны жасыратын болса, міндетті түрде ұсыныс жұмыстан босатып қояды. Ал егер өзі қосып бізбен бірге іздеп соны тауып, қазір кешегі болып отырған сарыағашта жағдай ересектердің арасында болып отырған жағдай. Жиын барысында елбасының сындарлы саясатын тілге тиек етіп, атқарылатын қызметтің қыруар екендігінде кеңінен айтылды. Міндет көп, жұмыста жетерлік. Түйткілдің түйінін шешу үшін бір жеңнен қол шығарып, бір жағадан бас шығарсақ болғаны. Ақмарал Ғаниқызы, Бақытжан Файзолла, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Өткен аптада қаламызда орналасқан Хамзатындағы номері 2-ші жалпы орта мектебінде ақын Мұхаббат Аматаеваның шығармашылық кеші болып өтті. Шара ақынның 60 жылдық мерейтойына тұспа-тұс келіп отыр. Ұлты басқа бола тұра қазақ тілінде еркін сөйлейтін ақынның тағы бір қасиеті емшілік. Бойында осыншама талант шынаған кейіпкеріміз жайында Шынар баян әңгімелейді. Жауқар жырдың маржаны атанған Мұхаббат Амантаева еңбегі сүбелі ақындардың қатарында. Оны жерлестермен оқырман қауым ерекше бағалайды. Кеш шымылдығы өзбек халқының ұлттық нақыштағы биімен ашылды. Менің отты жалыным кетелемей мені биік аспанда. Құлағымда, құлағанда сүйелерім тірегім, барлық жүкті көтергенде бір өзім, көлбек көзден аққан сәтте жастарым пана болар қайда қалды жүрегім. Тағдырыма тек қиындық тиіп пе, сабыр қылып деймін іштей иіп пе, мансап алар кімде болса өзіне, мен өзімді көтеремін,
бейінде. Театр әртістері де өнерлермен жиналғандарда бауырап алды. Ақынның ардақтаған ардақалық риясы қошеметін көрсетті. Сүй сияпатын тапсырып, тілек ниеттерін жеткізді. Өз балаңнан артық бала барманай. Мәз боласын шарай қалса шаруанау. Теңіздерді кешіп өтіп жетпеймеу. Сағынғанда шамбұтасын аруанай. Шайда, шайда депті. Қыздарымыз, шайда. Енді осы заманда әсіресе мұны біздің ағайындарда ақын көп. Мен осы жағын айтып алайын сіздің қадырыңызды айту үшін. Мұны жарамазан айтқанда ақын боп кетті. Бет ашатын жігіттерді ақын боп кетті, бәрі оңай сияқты болды. Ол енді әрине қазақтан талантты дарынды шығар, бірақ өте арзан боп кетіп жатыр. Ал енді біз қарындасымыз махаббат дегенді мен көптен бері оқимын. Түркістан жұртшылығы үшін есімі ерекше ақынның мерейлі мерейтойы құтты болсын. Қаламынан туған туындылар жасай берсін. Шынар Баян, Бақытжан Пайызұлы, Тұран, Түркістан. Ақпараттарымызды сабақтай түссек, жүргізушілерге көлік салығын төлеуді түсіндіру керек. Осы мақсатта өткен аптада мемлекеттік кірістер басқармасы мен жол полициясы басқармасының ұйымдастыруымен рейдтік іс-шара өткізілді. Шара көлік көп шоғырланатын Байбұрт көшесінде жүргізілді. Толығырақ келесі бейнесікте тарқатамыз. Жеке тұлға бар үшін бюджетке салық төлеу мерзімі салық кезеңінің 31 желтоқсанынан кешіктірілмейтін күн болып табылады. Осындай жадынаманы жүргізушілер жадына жеткізуді мақсат еткен рейд орталық көшенің бірінде ұйымдастырылды. Мақсаты көлік салығы төленбеген жүргізушілерге қатаң ескерту. Көлік салығының төлеу тәртібін түсіндіру жұмысын түсіндіру мақсатында жасалып отқан іс-шараға сәйкес жүргізіліп жатыр. Бұндағы мақсатымыз мынау. Көлік салығын төлеушілерге көлік салығын төлеу тәртібін түсіндіру, олардың жаңағы көлік салығын төлемеген салық төлеушілерді анықтап, оларға жаңағы тиісті салық төлемін төлеу мерзімдерін түсіндірумен шектеледі. Бүгінгі жасалынып жатқан рейдтік тексеру жұмысы жаңағы іс-шараға сәйкес жүргізіліп жатыр. Көлік салығын төлемеген қазір бірнеше көлік салық төлеушілері анықталды. Оларға тиісті салық органы тарапынан хабарламалар жолданатын болады. Салық төлемеген болатын. Оның осы қаңтар айында 31.90-ға дейін төлемеген. Оның қаңтар айына дейін қаңтар айында осы соның 900-ге дейін көлік салығы келіп өздіктерінен төлеген. Қалған көлік төлемеген салық төлеушілерге салық тарапынан хабарламалар жолданып, тиісті өндіру шаралар. Мұнымен бірге салықты төлеу салықты салу объектісінің тіркелген орны бойынша жүргізіледі. Көлік құралдарын тіркеуден қайта тіркеуден мемлекеттік немесе міндетті техникалық байқаудан өткізген жағдайда жеке тұлғалар көрсетілген әрекеттерді жасағанға дейін осы кодексте белгіленген тәртіппен салықты есептейді және бюджетке төлеуді жүргізеді. Мұны мамандар да түсіндіріп отыр. Қазақстан қаласында кірістер басқармасының автокөліктерді жылдық салығы төлемеген жөнінде біздің Түркістан қалалық істер басқармасымен жаңа телевидениеде ұйымдастырылып, іс-шара ұйымдастырылды. Іс-шара барысында кемшіліктер анықталды, оның үстіне телевидение қойылып, жолда тексеру жұмыстарын жүргізген кезде автокөліктер кәдімгідей бұрынғыдай емес, ремендерін тағып, светтерін жағып, ремендерін жағып, тәртіпке келтіріп келіп жатыр. Бұндай іс-шараларды бұдан кейін де жиі ұйымдастырып тұру негізі профилактикалық іс-шараларға өте тиімді деп есептейміз. Ұйымдастырылып тұрса. Салықтан өзге басқа да жол қозғалыс ережелерінің бұзған жүргізушілер анықталып, оларға хаттамалар түзіліп, шаралар көрілді. Бұның өзі үлкен
профилактикалық шара. Жол полициясы басқармасымен біріккен рейд барысында бірқатар олқылықтар анықталған мен дәлелді фактілер де орын алды. Басым бөлік көлік салығын мерзімінде төлесе енді бірі мүлде төлемеген. Алдағы уақытта дәл осындай рейдтік түсіндіру жұмысы айына екі рет көлік молынан жүретін орындарда ұйымдастырылмақ. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Келесі ақпарат Кентау қаласынан. Кентау қаласының әкімдігі қараша айынан бастап бағаны тұрақтандыру мақсатында асық-түлік жәрменкелерін ұйымдастырып келеді. Бұл игілікті шара наурыз айына дейін жалғасады деген сенім бар. Ынтымақ алаңында өткен жәрменке жайында Жанна Әлімбаеваның бейнезігінде. Кентау қаласының ынтымақ алаңында әрсенбіде ұйымдастырылып жатқан жәрменкеде тауардың барлық түрін кездестіресіз. Тіпті аяқ киімдер мен жейделер де сатылымға шыққан. Мұндағы баға базар бағасынан 15-20 теңге арзан. Тұтынушы ретінде сауда жасаған әрбір шаһар тұрғыны игі іске дән риза. Мына қаланың әкіміне рахмет айтамыз. Осындай ярмарка жасап жатқанына. Жақсы баға деген әйтеуір халықтың ыңғайлы. Мынау әйтеуір халықтың көңілінен шығып, осы апта сайын осындай ярмарка болып тұрса дейміз. Баға әйтеуір жақсы ғой, жаман емес. Сатылуға шыққан әрбір тауардың сапасына мән берген қала әкімдігі зерттеу мамандарында осында жайғастырған. Алған тауардың сапасына күмәні бар тұрғындар сол мезетте мамандарға тексерте алады. Сақтансаң сақ боласың демекші, кейбір саудагерлер мезгілі өтіп кеткен азық түлікті де сатылымға шығаратыны біреуге аян болса, бірі білмей жатады. Осының алдын алған қала әкімдігі осы мәселеге де зейін салған. Жәрменкеге келген әрбір тұрғын уайымдамасын керек азығын алып, тіпті бұндай игі істерді телеарна арқылы үлкен қалаларда ұйымдастырылатынын көріп отыратынын біз енді міне өз қаламызда да орын алып халықтың сауабына бөленді, дейді қала тұрғындары. Ярмарка өте қаланың халықтары үшін өте тиімді болып жатыр. Көп нәрселер өзінің базар сенасынан арзан. Әкімге рахметімізді айтамыз осындай ұйымдастырып жатқанына. Біз Астананың телевизорынан көретін едік, отырмай апта сайын арзан алып жатады екен деп. Бұл жерде де көп деген заттар құнды, сапасы жағынан, ал бағасы жағынан арзан. Аталмыш жәрменкенің сатушылары Түркістан Кентау кәсіпкерлері мен қала қарасы ауылдың шаруа қожалықтары. Тауар бағасын тұрақтандыру бойынша ұйымдастырылған жәрменке наурыз айына дейін өз жалғасын тауып тұрады, деді жергілікті билік өкілдері. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран, Түркістан. Ауғанстан жүректегі жара осындай тақырыпта Кентау қаласында кеңес әскерлерінің ауған жеріне шығарылғанда 26 жыл толуына орай митинге өткізілді. Шарада ауған соғыстарда ерлеріне құрмет көрсетіліп, ауған жерінде опат болған ардагерлерді еске алды. Ауғанстан жеріндегі соғыс тарих беттерінде өзіндік із қалдырды. Бұл жерге армияның енгізу туралы шешім 1979 жылдың 12 тоқсанында Кеңестер одағының коммунистік партиясы Орталық комитетінің саяси бюросы отырысында қабылданып, аса құпия қаулымен бекітілген. Кеңес армиясының шектеулі контингенті 10 жыл бойы ауған халқымен бірге соғыс әрекеттерін жүргізген. Осының салдарынан сол кездегі көптеген бозбала соғыстың зардабын тартты. Жап жас кездерінде сол жерге барып, өздерінің азаматтық борышын өтеп, мейлі ол қандай жер болсын, басқа ел болсын, мына соғыстан аулақ болсын, бұл кісілер қай жерде болса да өздерінің сол отанға деген, елге деген сүйіспеншіліктерін, сондай азаматтық борыштарын көрсете білді. Аталмыш жиында сол оқиғаның бас қасында болған ардагерлерге құрмет көрсетіліп, қала әкімдігі атынан алғыс хаттар табысталды. Оны қала әкімінің орынбасары Әділ Әуелбеков пен қалалық мәслихат хатшысы Керімжан Тұрлыбаев тапсырды. Ауған соғысының табиғаты да тарихы да өзгеше. Ол уақытта 18 бен 20 арасындағы өрімде жастар, бас баяғы 22 мың қазақстандықтар, өзге азаматтар мамыражай тіршілік етіп жатқан кезде бөтен елде өздерінің ел алдындағы борышын өтеді. Мен 78 жылы әскер қатарына шақырған тұрмын. Сөйтіп Белоруссия Витебск қаласына әуе десант әскері түсіп, сол жерде қызмет атқарып жүрген кезім. Бір жарым жыл артта қалғанда, 79 жылы, 1995-де бізді дабылмен көтерді. Сөйтіп, 26-шы 1990 күні ауған жеріне самолеттен Кабулға енгізді. 2238-де созылған соғыста 924 қазақстандық мерт болып,
1015 жауынгер мүгедек болып қайтты. 21 адам хабар ошарсыз кеткен. Ал қазіргі таңда сол ардагер ағаларымыздың 98-і Кентау қаласында бейбіт өмір кешуде. Сондай-ақ олар бүгінгі шараның куәсі де болды. Жиын соңында шараға қатысқан ардагерлер, аға буындар, жастар қауымы сол соғыста жан тапсырған ардагерлерге арналған ескерткіште гүл шоқтарын қойды. Жан Әлімбаева, Ержан Бибітов, Тұран Түркістан. Тұран Түркістан телеарнасына ақпарат толқыны апта басына келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Сейсенбіде қауышқанша аман болыңыздар.